шарқында барышық екінленіп, яныдан башланды. Күтлеве яғанақлар Қырым суван барларына толдырып оламады. Узбекистандан қайтқан Қырым татарларда гражданлықны қабыл өтілуенен проблемлер пейда олды. Я выписалась с Узбекистана и в Крыму не могу не принять гражданство, ничего. На сегодняшний день мы повисли в воздухе. Азиз телесерджилерамыз, сіз заман информацион программасына серет есіңіз. Русия Федерациясы Ярмаданың инкишаф программасына эксілті. Русия регионының назирлігі башы Игорь Слюняевның білдіргеніне көре, 2020 сенесіне қадар Ярмадада майлеви программасы тахминен 30 миллиард доллардан 18 миллиард долларға қадар эксілді. Масрафларына насыл себеп или эксіледже кібісу әлге Русия регионының башы жевап беріп оламады. Бұдан дағары мемурлар ең палы кейдіш көпір құрудылығында да иқтисат етмеге ниетленелер. Бұл ехаға параның айрылуы тұтымлы олажақ, деп қайдетті Слюняев. Русия баш назире Дмитрий Медведевнің фікріне көресе, Қырым Русияге қошылғаны себебінден Русияның дегер регионларында девлет программаларыны иқсетмеге керекмей. Қырым татар сүргінлік регионларындан тарихи ватанына қайтқанлар келгенде есе Қырымда не яшамақ ізіні, не де Русия гражданлығына қында весіқаны алып оламай. Бір қач ай девамында кемет қапыларына қақалар, ама әршей не түйесіздар. Здесь вот это моего брата вещи старшего, здесь вот среднего брата, вот это вот мои вещи, тут вот мамины, вот это вот детская вот. Зарема Енгалечеваның еві бош, о Қырымға ватанға март айынан сонларында қайтты. Тамам шу вақыт Қырым Русия мемлекетінің эркенына кірді. Солері Қырымға қайтмаға керек ме деп шикайет етейділер, ама кетешатыны тоқтатмаға чере йоқ еді. Ев сатылды, элерінде есе учақ билетлері. Айтханына көре контейнер майысының 15-інде келді, ама яшаған Жанкой районын Яснополянска көйіне кетіріп оламай. Я приехала в таможню. Мне говорят, а вы получите вид на жительство с постоянной пропиской в Крыму или гражданство России, потом вы заберете свой контейнер. Или 4 евро за килограмм, это 12 тысяч евро пятитонник. Это ну невозможно. Қырымда прописка нен проблема олмасын деп, Зарем Узбекистанда Украин ватандашлығына бүтін қорантай үшін алды. Шымды есе о керегі йоқ. Үч айдан берле пасырт биналарының қапыларының қақа аман етичесіз. Мында ойс ватанында оны ішнеби оларақ саялар. Прошла к начальнику. Он мне говорит, мы вас принимать не будем. Будем иностранных граждан, граждан Украины. Вы на день референдума здесь не были. Вот. И говорит, у вас печати в паспортах должна быть Россия, Симферополь. Но так как мы 27-го же приехали, это же там 5-6 дней прошло буквально со дня, как Россия, в Российскую Федерацию вошел Крым, не было российских печатей. А мне сейчас, я никак не могу. И в аэропорту мне сказали, мы вам заново задним числом поставить не можем, потому что не было их, нету. Зареманың аға қардашлары ве 15 яшындаки оғлы қорантаны бақмақы чын құрычылыққа бармаға істейлер, ама оларына ішке алмайлер. Звали меня на Ялту, вот. Там отель вот возле моря строился. Я хотел туда, короче, как разнорабочим. Но у меня не получилось, потому что я свой паспорт показал, они посмотрели, они говорят, сделаешь российский паспорт и приезжай, потом мы тебя возьмем работать. Семью кормить, там, обеспечивать. Мы вот вынуждены ходить на поле, так вот, где кто попросит, так по селу работать. Эмине Керимовада узбек гражданлығы уанда қайтан, яни выпискадан чықып, Қырымға қайты. Украин қанулары бойынша қысқартылған шекілде о гражданлығыны бірнқа чай ішінде алмаға нерленді. Ама Русияде ершей аксине. Башта вақтынша қайдетілуі, сонра яшама қызыны венетичеде гражданлықты ала біле. Ама эмине ешбір весіханы алып оламай. ПМС мы ходили в паспортный стол, обращались в паспортный стол, взяли миграционную карту и на 3 месяца вот сегодня ждем. Скоро, через месяц у меня истечет срок. Я выписалась с Узбекистана и в Крыму не могу не принять гражданство, ничего. На сегодняшний день мы повисли в воздухе. Мили Меджлис әділе бөлігінде ФМС ве миграцион қызметіне аризаларына язып, мұрадетта болынмаға теклиф етелер. Копияларыны есе сақламаға риджа етелер. Егер де тасықламаға керек олса, весе қай янында олмалы. С данным вопросом лично я поднимал вопрос на встрече с уполномоченным по правам человека. Недавно приезжал представитель Панфиловой. Они этот вопрос зафиксировали и сказали, что постараются разрешить вопрос на федеральном уровне.
Тыневан заман информацион хызметы федераль миграцион хызметіне ресми оларақ суалерны елады. Олған проблемаларынан чезов еларына сұрады, ама жевап да келмеді. 54 яшында Керемзе меселенің чезілмесіні беклей, Аллаққа дуа етіп, ватанда яшымаға ниетлене. Боимся, что нас отсюда выселят. Вот. Хотим жить на своей родине. Мы в Крым приехали. Львина Сидулаева, Асан Эминов, Заман, АТР. Русия паспортларын алмаға етіштірмеген Ахьяр сәкенлері сентябрь 14-нде шерінің қануни топлашуында Украина паспортларынен іштірак ете білежеклер. Бұны бүгін топлашу президиумы девамында депутат Сергей Смальянинов білдірді. Бір шарттан ғайра, бұл гражданлар шерде март 16-сында референдум кечкен заманда шерде бұлынмақ керек еділер. Федераль миграцион қызметінің мәліматына көре, алызырда Русияле паспортларына әлінің 72% алды. Русия, Украина или Сербия сюжеретінің режимына бақып чықаджа қола бұнен бірабер украиналы мақсулатларға бергілер көтерле білі. Лекен Русия Федерациясы ВТО қайделеріні бозма жақ. Итартас мәліматына көре бұақта Русия тұшышлер нәсірінің муавины Василий Небезне білдірді. Русия дейсе Европа бірлігінен ассоциацияны имзаланған сон Украина көй қожалық істесалжылары өз базаларында рақыблике даян майып, ос мақсулатларыны Русияге кетірмеге башлайжақлары аққында ратсызланалар. Хатырлатама севел Русия үкіметі Қырымға Украина мақсулатлары бергісіз керсетілежегіне ваде еткен еді. Қырымда Русия қанулары бойынша юридик шахысларының яныдан қайды түлуі, яне перерегистрация башланды. Бақтақ меджетінің берге инспекциясының матбуат қызметі білдіре. Весі қаларына Қырым Джумхуретінің берге инспекциясына тапшырмаға керек. МТС Украина шеркеті Ахьярда эпосы офислер қапатылғаны аққында хаберні яланғаны білдірді. Ахьярда МТС Украина шеркетінің бір түкені бар ве о әдей режимде өзешіні девам ете деп қайдеттілер. Шеркетінің мадбат қызметінде. Хатырлатамыз, әвел күтлеви хабер васталарында Ахьярда МТС Украина шеркеті өзешіні екінледі кібі хабер пейді алды. Бұндан себеп Қырым сәкенлері Русия сим-карталарыны күтлеви суретте сатын алмаға башлады. Евелесе МТС Украина темсилчилері бұзы мұхберлерімізге олар Қырымдан кетмеге істемегенлеріні бе Қырым абонементлері үчін роумингні күрсетмейджеклеріні білдірген еді. Қырым информация ве күтлеви коммуникация назире Дмитрий Полонский да бірде бір оператор Қырымда өзешіні тоқтатқана қында хабер бермегеніні қайдетті. Алуштада ичек инфекциясы олған хасталарының сайысы артты. Бұны топлашу демонда Алушта санитар-эпидемиология қызметінің темсілчілері білдірді. Хасталарының арасында эсасен тертіпсіз ратланған инсанлар, олардан чоқысы балалар. Хасталар әсе әрше кефиетсіз ашайт мақсулатлары ве ашнен бақылайлар. Қырымда кечкен айдевамында яғанықлар шерлер соғақларыны сумнен толдырды. Қырым елесі яғмур ве яғанықларға бұйық ишанч беследілер. Чүнке Шымалей Джүнюб Қырым қаналында су толдырмасына имкен бар еді. Бұл метлерінің нетижесіні Зера Мирсуының гренді. Ахмеджит су анбары қысметсіз олды. Яған яғмурлар су топланылған ерлеріні четтен кечті. Летние дожди, особенно пятничные, на которые мы возлагали большие надежды, не дал существенного притока в Симферопольское водохранилище. Дождь выпал над городом Симферополем, а на водосборной площади осадки зафиксированы не более 5 миллиметров. Это не дает значительного притока, и наши ожидания, к сожалению, не оправдались. Идаре хадимлері хатырлайлар ке, 1987 сенесі ең мүшкіл еллардан бір еді. О вақыт су санеде 200 кубометр сурятын екелейді. Норма бойынша есе көстергечілер санеде 30-дан 50 кубаға қадар олмақ керекілер. Шынды есе санеде 1 кубометр су бүле топланылмай, су анбары тек 40%-ға толған. Умумен таби шекілді толған су анбарлары яры-ярыға толылар. Тут очень важно, где идут дожди. Если не идут в степной части, хорошо для аграриев, которые смогут поливать свои сельхозкультуры, но плохо для населения населенных пунктов, которые воду получают из водохранилищ, которые расположены на реках. В общем-то, наполнение водохранилищ было меньше среднего многолетних значений. Шымали Қырым каналындан толдырылмақ керек олған су анбарларында су миқдары керекли көлемден 20 миллион кубометрге эксектор.
если до сих пор не будут урегулированы вопросы с Северо-Крымским каналом, до конца года подавать воду с водохранилища Естественного Стока в Феодосейское водохранилище, а с фронтового водохранилища мы перебросим часть воды в санкционное для водоснабжения города Керчь. Су ресурслар идаресінде білдірелер ке, шынділік инсанлар суыны сыңырсыз көлемде ала білелер. Ибраим Омеров, Зерай Мерсуин, Асан Полех, Дамир Якубов, Заман АТР. Мескен Ходжалах Ширкетлеры ой фалетны девам етмек кереклер. Буақта жыл Ахмеджит Меркези районның елбашчысы Евгений Пирогов анлатты. Русия қанулары бойынша Мескен Ходжалах Ширкетлерінің еметіні әлелер сайланған идаре компаниялар белгелей. Пироговның айтқанына көре, бұ компаниялар қызметінің фиатыны дор кереге көтереджеклер. Ама қызметінің сайсы эксі колачақ. Бұны избатламақ үчін о Русия коммуналь ходжалығы назірлігінің сөзлеріне сасланып, бұ компаниялар қойылған вазифелеріні бедеріп ола маханларына анлатты. Пироговның айтқанына көре, Мескен Ходжалық шыркетлер ісілі атыны кечіріп, өз ішлеріні девам етмеге азырлар. Мы за здоровую конкуренцию. Но чтобы эта здоровая конкуренция, она была в законном поле. Чтобы эта здоровая конкуренция у нас была больше похожа на состязание в спорте, а не удары из-под тяжка. Вот мы за что. И мы готовы побороться за этот рынок. Я готов побороться с одной целью. С целью сохранения нашего многоопытного коллектива. Кавказ деңіз ава лиманында Невбетте 850-ге яқын араба тұра, Қырым деңіз ава лиманында ісе 70-ке яқын. Бұақта екене нақлият системасының матбуат қызметі білдіре. Вазетіні тертіпке қоймақ үчін Керечь кечітінде әнді 5 паром чалышмақта. Дайма чалышқан 4 паромға 20 арабаны таши білген Севастополь ве Аненков паромы қошылды. Сон кесі өзіне 140 арабаларыны сығдыра біле. Керечь нақлият прокуратурасы Керечь паром кечетінде гражданларына қабыл етілмесінен оғырашмаға башлады. Буақта Керчь FM қызметі білдіре. Бұле қарар кечетте қануларының бозылуы ве ола біледе қабаржылықның 100 бермемесіне вақтында жевап бермек үчін қайд етілді. Гражданларына есе Эркун Керечь станциясында қабыл етелер. Яқын заманда Ахьярға Новороссийск ве Түркиядан келген паромлар юрмеге башлайжақ. Буақта Ахьяр губернаторы өзвесіні бежерген Сергей Меняйлы білдірді. Оның айтқанына көре, ал-азырда Түркия темсілчілерінен мұзакерлер кече Новороссийск Ахьяр юнеліші бойынша чалышқан Балабан автомобиль паромы ісе әнді июль айында чалышмаға башлайжақтар. Губернаторның қайд еткеніне көре, обыр күн кетеджек, ләкен бұне бетте тұрмақтан дада яқшыдыр. Дженкавер әскерлер тарафындан запт етілген журналистлері сағылар, ал-азырда оларына азат етмек үчін мұзакерлер өкерілі. Бұны Украинская правда білдіргеніне көре СНБУ спикері Андрей Лысенко қайд етті. Бұнет бәрібер Луганс Дженкавер әскерлерінің лидері Василий Никитин бұ журналистлерінің яқылыну бақында қабері олмағанны білдірді. Ләкен оларына аккредитациясы олмағанындан себеп яқалай білелер. Бұны Интерфакс Украина білдіре. Хатырлатам салы күні Луганск вилаетінде Громадская ТВ журналистлері Анастасия Станко ве оператор Илья Бескаровайны эсерге алынған еді. Күчлі селялы әрекетлер нәтижесінде Краматорск шәһәрінде бір қач мескен бина зарарланды ве 6 кіші әлек олды. Оларның арасында яралғанғалар да бар. Бұақта Краматорск хабарлары білдіре. Бұл мәліматқа көре, эсаз дәрбе 24-нче мектеп этрафында орылды. Бір қач снаряд мектеп азбарына тошты. Бір данесы сибинаның диварларыны веран етті. Богдан Хмельницкий соқақта ерлешкен мескен әвлер зейдесінен зарарланды. Патлав нәтижесінде 2 балкон, 2 ода, қапу ве пенжерелер веран олды. Айны бұл соқақтаки 7-нче әвде де бина зейдесінен зарарланды. Бір дане дәйре бұтунлей харибеге оқырады. Мира проспектіндегі бір бина есе даварсыз қалды. Украинаның Джинюбей шарх регионында барышы қнен екінленді. Петр Порошенко девлетінің шарқында антитеррористик операцияны яныда башлады. Арбе рекетлерінің бір тарафлама тоқтатылуы июнь 30-22-ге қадар илян етілген еді.
Украина президенті Петр Порошенко Украина Милли Хавсызлык ве Мудафа Шурасын топлашу нәтижелеріне көре Донбасста бір тарафлама атеш тоқтатылуыны екөлеме қарарына келді. Бұны дәвлет елбашысының сайты білдіре. Президенттің сөзлеріне көре жәнкеверлерінің елбашылары өз бөліклерінің әрекетлерінің нәзірет етіп оламайлар. Бөлі етіп президент тарафындан июнның 20-сінде илән әтілген ве июнның 30-сында саат 22-ге қадар атырылған атеш тоқтатылмасы режимы сонына етті. Бұнен бері президент топырақларыны азат етмеген, тыншылық север әліге зарар кетірген, регионның иқтисади ішіні тоқтатқан кішілерге керекті жеба берілежегіні қайд етті. Будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням, хто паралізує роботу економіки регіону, хто зриває виплати зарплат, пенсії, стипендії, хто підриває залізницю, руйнує водопроводи, хто позбавив людей нормального, мирного життя. Өз-өзін илан еткен Луганск халқы жұмхуретінің етекчілері, тек Украина арбилері жұмхуретіні терк еткен сон силядан вазгече білелер. Петр Порошенконың беянатына жевапны бүгін жұмхуретінің баш назиры Василий Никитин азырлады. Біз силядан тек Украина арбилері бұтылне кеткен сон теслим ете білеміз. Барышы қаққанда айтқанда бұ анлашмаға құлақ асылмады, деді Никитин. Славян шәріндекі Карачун байрында телевизион күллесі иқылды. Бұ ісе женгчілер дағда ерлешкен Украин арбилерінің ноқталарына тараф атеш ачқанлар нәтижесінде юзберді. Интерфаксын малюматына көре, күллені тұтқан тросларына миналарын патлатып ұздылер. Вақияда зарар көргенлер аққында малюмат берілмей. Бүгін Донецк вилайетінде жолаушылар эле маршрутканы атеш ұжымына оғыраттылар. Нәтижеде өлгенлер де бар. Краматорск шәрінде жеңчілер жолаушылар эле автобусқа атешін аштылар. Вақия ақыбетінде 4 адам әлек болды. Бұл мәліматны Донецк вилайет дәвлет мемориетінің сағлық сақлау федерасы білдіре. Яраланған да 5 инсанны хастаханелерге жеткізділер. Вақия бойынша тақат башланды. Краматорск шәһәр шурасының кәтибі ве бунебербер мэр вазифесіні вақытынша еді еткен Андрей Барсук көңілі олырақ вазифесінден бошағаны білдірді. Андрей Барсук кеткеннен оның ішіні сабық мэр муавины Андрей Манков еді етежек. Барсук алған қарарыны шәһәрді юзберген иқтисади инқыраз ве сияси вазиетінен бағлады. Петр Порошенконың барышық режимі тоқтатмақ керекілігі ақында қарары Кремль тарафындан тәнқид етілді. Русия президенті Владимир Путин бүгін Москвада елшілерінен кешірген топлашуы девамында, бөле етіп, Украина президенті арбе әрекетлер яныдан башланмасы үшін мәсулиетлігіні өз бойына алғанын білдірді. К сожалению, президент Порошенко принял решение возобновить боевые действия и мы не смогли, когда я говорю «мы», имею в виду и себя, и моих коллег из Европы, не смогли его убедить в том, что дорога к надежному, прочному и долгосрочному миру не может лежать через войну. Вот до сих пор Петр Алексеевич все-таки не имел прямого отношения к приказам начать военные действия. Теперь он взял на себя эту ответственность сполна. И не только военную, а и политическую, что гораздо важнее. Айны топлашуда Владимир Путин четел дипломатик темсилчилерге Крым бойынша өз изатын айдынлатты. Президентнің айтқанына көре бүтін әрекетлер ярымадаға НАТО-ның арби бөлігі көрмесін деп япылған еді. Бұнен бірабер Путин дайма Русия елесінің ақларыны қорчаламаға ишандырды. Мы, конечно, не имели права оставить крымчан и севастопольцев на произвол воинствующих националистов и радикалов. Не могли допустить, чтобы был существенно ограничен наш доступ к акватории Черного моря. Чтобы на крымскую землю, в Севастополь, овеянный боевой славой русских солдат и матросов, в конце концов, а я думаю, достаточно быстро, пришли бы войска НАТО. И был кардинально изменен баланс сил в Причерноморье. То есть, по сути, все, за что Россия боролась, начиная с Петровских времен, а может быть и пораньше историки знают лучше, чтобы все это фактически было вычеркнуто. И хочу, чтобы все понимали, наша страна будет и впредь энергично отстаивать права русских, наших соотечественников за рубежом, использовать для этого весь арсенал имеющихся средств
от политических и экономических до предусмотренных в международном праве гуманитарных операций право на самооборону. Русия, Френкистан, Украина, Виалмания, Федераль Джумхуриятның тышишлерна зелегының ебашчылары дор тарафлама декларацияны таздықладылар. Оның дер жетелмесінде несе Киев редетті. Буақта Русия тышишлерна зелегінде білдірле. Элде тілген мәліматларға көре декларацияда Русия территориясының уч кечеру пункта Украина сынырджылары ве ОБСЕ козетичелерның елештірлі уақында білдірле. Бұндан да ғайры висиқада арбе рекетлерінің тоқтатмақ үчін мақсус тақымларының тешкелі түлі уақ айтыла. Украина бу декларацияны дэрчетмеге ясақ адды. Бу висиқана Украина егерде арбе рекетлер екі тарафындан тоқтатылған сон имзалайжағыны білдірді. Европа Бірлігі Русиянен бағлы меселені мұзакере етілмесіні бір афтаға қалдырды. Буақта бүгін Европа кенгіші топлашуы бойынша Итартас агентлігі хабердар етті. Бұ кенгішке кірген 28 мемлекетлерінің темсілджелері іштырак еткен топлашуф нәтижелеріні білдірді. Кенгіш меселені итрафлыжа Украина вазиетінің денішмесінен бағлы тәдбірлерінің денішмесіні незаретте тұтыжағыны білдірді. Итартас білдірген мәліматқа көре боле қарарына алынмасында Киевде қабыл етілген арбе әрекетлерінен бағлы. Бұндан себеп керген вазиетіні өгренмек үчін қошма бақыт ве имтиязлар зарурдыр. Дүнияда юз берген Одиссей вақалар ақында бұзымнеф бедекелев хамас. Николя Саркози яқаланды. Френкистанның сабық президенті бүгін Париж жуварындаки Нантер шәрчігінде яқаланып сорғыдан кечіріле біле. Бұл ақия Френкистан тарихында ілк оларақ қайдетілді. Малюм ке Николя Саркози вазифесіні қарардан зияде қолланығанында ве Осмен фотоғырында чалышқанында қабатлана. Так қачыларының мәліматына көре Саркози мукафат ве бақшышлар үчін мемурларға басқы япқанында қабатлана. Түркияде Адалет ве Инкишаф фирқасы президент сайлауларына намзет оларақ шымдыки баш назир Реджеп Тайып Эрдоғаны теклиф етті. Күн эвелсі сайлауларға да уч фирқа өз намзетлерді көстерді. Мухалифет Халқы Джумхурет фирқасы ве Милли Арекет партиясы екені намзетті көстерділер. Бұ Экмеледдин Ихсаноғлыдыр. Курдларының тарафдары олған фирқа исе өз намзет оларақ Селахеттин Демирташны теклиф етті. Ресми мәліматларына сайлау комиссиясы июльнің 3 сағат 18-не қадар қабыл етті. Президент сайлауларының бірінші басамағы Түркияде августын 10-да кечіжек. Женеби Америкада күшлі су басулары нәтижесінде 360 бин инсан тақли етілді. Бұ ақта Телесур каналы хабер етті. Сонке мәліматларға көре Парагвайда ен азы 300 бин ерлі сакин тақли етілді. Бразилияда 50 бин, Аргентинада есе 12,5 бин адам. Ен зияде Парагвай пайтақты Асунсион зарар көрді. Автобашында ерлі акимет шерді фелекетлі вазиет олғанны білдірді. Асунсиондан 80 бинге яқын адам құртарылды. Метеомеркез идаресінің мәліматына көре, бүкінлерде өзенлердегі су сөйвесі әксілежегі тақмин етілі. Крым сенаторы Ольга Кавитиди «Россия-1» телеканалының эфирінде Владимир Соловьев или «Воскресный вечер» программасында іштырак еткені заманда ялан мәліматны білдірді. Программада өсіргүнлікнің елігіна бағышланған тәдбірлер аққында сөз үрсеткен еді. Оның сөзлеріне көре, бұл сене Қырымда үлкере Украин театрінде Реквием ақшамында ярымададан сүргін олған эпосы халық векілері, яғни Қырым татарлар, бұлғарлар, урумлар, ерменлілер ве алманлылар бұлына айды. Лекен бұл көбі тәдбірлер Украин театрінде әнді Аня Неви оларақ кечірілейді. Ольга Кавитидесе бұл тәдбірлерді бір қаш кере іштірак етті. Впервые на день депортации в Крымском театре сидели вместе татары, немцы, болгары, армяне, греки. Все. Такого не было в Крыму. И все, когда смотрели кадры депортации, люди плакали. У нас впервые было вот такое единство. Это благодаря мудрости одного человека, имя которому Путин. Я статили башланды. Бұл мұнасебетілі ана-бабаларының чоқысы балалары ненен оғрашаджақлары аққында тұшынелер. Ахмеджи сәкенлері үчін есе яқшы бір хабер бар. Трубаченко соқағында бедавау гретіжі курслар ачылды. Программада инглес тілі эссап дерслері хэндмейд ве тасвири санат. Тәлібе әр бұры ола біле. Тәсілетті мәлімат Лилия Халилалының левхасында. ABCD балалар меркезінде инглес дерсі.
60 дақа мудеті пектес кече. Балалар бұ дерслеріні мерақнен діңлейлер. I like English lesson. I love my teacher Елена Петровна. Невбетеке дерс эсапнен бағылыдыр. Мында балаларының сайысы күн-күнден эпарта. Курсларының реберлері айтқанларына көре бұте садуфи дегілдір. Сыныфлар дабыр автоэвелсі айчылған еді. Ләкен халқ арасында тарқалған хабер нөтичесінде базы дерслерде балалар сыныфқа біле сығмай. Курсы мне очень нравятся эти. Мне нравятся не только мне, нравятся моей внучке. Моя внучка посещает эти курсы совместно с соседской девочкой. Все очень замечательно. Мы очень благодарны этому центру за то, что они сумели организовать такие курсы для наших детей. Тем более, что данные курсы бесплатные. Ожалар да мында гоңылы оларақ бедава чалышалар. Олар более шекілді гоңылы чалышмалар кеңіштар қалажағына эминлер. Я всегда хотела преподавать, я всегда хотела иметь дело со знаниями. То есть я хотела всегда каким-то образом научить людей тому, что я сама знаю. Поначалу, так как я никогда до этого не имела дело с детьми, мне действительно было и тяжело, и страшно. Потом я поняла просто, что нет в этом ничего страшного. Они гораздо более восприимчивы, чем взрослые. Бедава курсларының тешкелетчылары ғайет кеңіш тәдбірлер белгелейлер. Олар футбол дерслеріні де өткермеге түшінелер. Вегоңылеш тәракчелерді еминлер. Если люди не могут финансово себе позволить отдавать, ну, скажем так, если там по религиозному направлению там десятина, но мы можем назвать это на самом деле как угодно, да, просто частичка своей души, частичка своей доброты. Пожалуйста, приходите и преподавайте детям то, что вы умеете. Пожалуйста, будьте волонтером. Алазарда меркезге ресамчылық ожасы керек. Бо жаның фуалеті нетижесінде табиатта киолған уйғонлық инсанларының арасында да девам етежек. Боле ожалар кележегіне үміт етелер. Дети должны знать, что есть люди, готовые не на материальных ценностях сделать добро, отдать то, что должны обществу. Ведь мы строим общество, в котором хотим жить. Ну, эти курсы, ну, наши первые шаги. Дорогу осилит идущий, и мы начали ее осиливать. Эвелина Заитова, Лилия Халилова, Асан Полях, Заман, АТР. Ахмешетке афьончылыққа қаршы чыққан араба юрышы келіп чықты. Мерасим июнь 26 күні Москвада башланды. Оны «Здоровая инициатива» адлы джимат әрекеті тешкелетті. Ахмешетке афьончылыққа қаршы чыққан араба юрышы келіп чықты. Үч машина, еді иштракчы. Юрыш Москвада июнь 26 күні башланған еді. Тедбірде Москвалы университет ве мектеп тәлебелері иштрак етелер. Иштракшылерінің эпосы «Здоровая инициатива» адлы джимат әрекетінің азаларыдыр. Ве олар сақ өмір тарзының тышвиқат етелер. Мы используем принцип равны-равному. То есть студенты общаются со школьниками на равных позициях и попытается им донести идею здорового образа жизни. Потому что мы все знаем, что сейчас молодежь подвергнута тенденции моды, и, соответственно, мы пытаемся здоровый образ жизни ввести в тенденцию как раз этой моды. Автоюрышның иштракчылары Москва, Иваново, Пенза, Ростов-на-Дону, Краснодар шәһәрләрендән кечіп, Ахмешетке келделер. Жедвел бойынша Невбете Ақияр, соңра Белгород ве Москваға йол алынажақ. В этом году мы избрали маршрут движения через 5 регионов Российской Федерации. Цель нашего автопробега в том, чтобы ребята нашли общий язык, завязали связи долговременные с лидерами молодежного движения Крыма. Бу автоюрыш әненеге чевірілді бусене оны 9-жы кере өткерділер. Қырымға афьончылыққа қаршы чыққан акция иштракчылары ілк сефер келді. Мерасим июль 6 күні Москвада екінленеджек. София Блява, Нариман Чубаров, Заман, АТР. Москвада әнене оларақ Рамазан айы девамында махсус ифтар чадыры ачылды. Тедбірнің ачылыш мерасиміне пайтақтының белі мұсульманлары топлашты. Ләкен анда да бекленілмеген көрішулерді олып кечті. Таки хатра жамисында енді 9-жы сене анневи Рамазан чадыры ачылды. Эр күн Рамазан айы девамында күн батқанмен мында Москва сакенлері ве мұсафырлары үчін ифтарлар кечірілежек.
жаштардан ғайрымындан музыкаль программаларды азырланыла. Русияның 15 жумхреті бұйырды, ось емеклері ойын, нағмеве, милли қияфетлеріні тағдим етеджек. Бірінде ақшамда Москваның намлы мұсульманлары, джами имамлары, джемат әрбаплары, иш адамлары, журналист ве дипломатлар топлашты. Мерасимны Русия муфтилер шурасының елбашчы муавины Москва муфтисы Ильдар Хазрат Аляудинов ачты. Происходит некая кристаллизация намерений и дел. По сути своей, сам пост – это особое благодеяние, когда сопроговаривается то, что Всевышний Аллах Субхану Тааля говорит, что пост он ради меня, и лично я воздам за него. Связано это с тем, что пост, в нем присутствует некая полноценная искренность. Русия пайтақтының мусульманларының президент идаресінің ішкі саясат бөлігінің елбасшы муавины Алмаз Файзулин, Хатра Джамисының имамы Шамиль Хазрат Аляудинов, Москва патриархияның векілі Роман Багдасаров, Русия Яхуди Джамиетлер конгресінің елбасшы муавины Зиновий Коган хайырладылар. И такой шатер, который состоит из и духовных компонентов, он безграничный. Русия мусульманларының ән бұйы қысымы әділ бойы татарларыдар. Оларын адыдан Татарстан баш назир муавины Равил Ахмедшин, муфти Камил Хазрат Самигулин сөзге чықтылар. Рамазан чадырын ачылышына бекленілмеген мусафирлер де келді. Меселі, Россия сегодня малымат агентлігінің баш мудері Дмитрий Киселев, уатта мақсус Қырым татар қалпағының тақты ве әркесіні қуандырым айжақ шай айтты. Дазияде журналист дегілді пропагандист кепі танылған Киселевің дамарында Крым татар қаны да ақа екен. Семен Акапов из Севастополя, из Крыма, привез себе жену крымскую татарку. Во мне минимум десятина крымско-татарской крови. И мой отец, в котором была четверть этой крови, уважал культуру ислама, тепло к ней относился и с детства воспитал меня именно в таком ключе. Москвада кибы Рамазан чадырлары бүсірі Екатеринбург, Махачкала ве дегер Русия шерлерінде де ачылачақ. Москвада ки чадырынан тешкілетчылары ісе хайри ақшамларыны жанлы яйында көстермек үчін интернет сайфесіне ашты. Русияда өткерілген Севгу Алиеве садықлық күні мүнасибетінен 8 июльде Ахмеджитаки балалар бақчасында православ әзізлері Петр ве Февронияға бағышланып абиде тікленілежек. Бұл тәдбір әкімдер жемааты тәжірибесінен кешілежек. Бұл мүнасибетіле 5-8 июль күндері Ахмеджитаки бір сыра тәдбірлер өткерілмесі белгілене. Симферополь Крым папазы Лазинның айтқанына көре, әвелері бұ байрам епархияның тәжірибесінен кешірілейді. Бұ елдан башлап есе дәвлет ярдым етті. Бұ мүнәсібетінен балалар бақчасында Петр ве Феврония әзізлерін хатырасына бағышланып, абиде тікленілежек. Особенность празднований этого года, празднований Дня семьи, любви и верности этого года, в том, что будет он проходить несколько этапов и в несколько дней. То есть в один день все поместить представляется достаточно затруднительным. Крым информация ве аляқа сиясеті назері Дмитрий Полонский білдіргене көре, Крым джумхуриеті ресми шекілде бөлек бі тәдбірлерге қол тұтмақ ниетінде. Нет других более значимых ценностей, чем семейные ценности. Бұл тәдбірлер 5-8 июль күнлері өткерілежек. Оның черчевесінде келсе хордың мақсус чықышлары ве православ меркезлерге олған зиярет программалары тәшкілетілежек. Балалар ве Тренев адына бақчаларда концерт нұмайшылары кечежек. Азиз Петр ве Феврония айлесі православ әдетлері бойынша айлеви садықлық ве христиан севгісінің тимсалі оларақ сайла. Эльмир Алиева, Ислам Пинка, Заман, АТР. Олар еңішіні тек давада тұш ве әрекетлерінен көстере білелер. Ачу в нефрет оларға қас олған құсусиеттір. Чешудың жынаслы көпек айванларының нұмайшы ел кере Қырымда Балаклавада өткерілді. Тедбірде 200-ден езеаде чешуд көпеклер өз мәретіні көстерділер. Ленье Батуева Василий Садлы көпегінен сергілерді енді бір қач керейшті ракете. Үч яшында оған Московская старожевая көпегі күчелек вақтындан берлі бірінде ерлеріні қазана. Василиса 6 кере Украин чемпионы ұнванына теклиф етілгенеді. Ярышқа әр күн кезіп, сайбының командаларыны бедеріп, жидді азырланды. Это не очень простой труд, за ними нужно ухаживать, внимание, но вообще они платят нам добром, любовью. Көпеклер сергісінде күчеліклерді ең күчік бейби категориясында іштірек етелер. Оларын арасында Майя адлы үч айлық Сибир Хаски көпегі. Бүгін оның дебюті. Готовились, один раз даже занимались с тренером.
бегали мы на ринговке, учили команду сидеть, стоять, лежать. То есть как взрослые собаки. Умумен сергіде 200-ден зияде көпек тақдим етілді. Мұндай мұратвейлерлер, эмтаксалар, мопслар, вявчаркалар. Оларына 5 группаларда қиымет кеселер. Хызметлі, малослар, терьерлер, авджи ве эв көпеклері. Выставки такого ранга оценивают собак по статям, то есть по красоте. Собака должна быть подготовлена определенно к выставке, собака должна красиво пройти по выставке, она должна слушаться своего хозяина, и собака должна быть полностью соответствовать стандартам, своим стандартам, стандартам своей породы. Дюльберліктен ғайры көпеклер ой сайыбыны ұжымдан қорчалап олажағыны көрсеттілер. Ама эпосы бұл вазифені бежеріп оламады. 200 көпеклерден чоқысы Қырымдан, оларына Украинадан, Русиеден, Бұлғаристандан ве Түркиеден келген әкемлер юксек дережеде қиымет кестілер. Айры қайдеттілер таксаларыны ве лабрадорларыны, ғаліплеріні есе куп ве емнен мүкафетладылар. Исмаил Газиев, Асан Эминов, Заман, АТР. Сайгылуу достор, бул біздің соңғы хабарымыз еді. Диқатыңыз үшін тешекірлерімізді білдіреміз. Хайырлы ақшамлар болсын.